Математикадағы нөмірі 8-ші өрескел қате. Түбірлерді азайту. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Асет Амангелді Гумарович. Сонымен тақырыбымыз түбірлерді азайту. Күнделікті сабақта сонымен қатар әртүрлі тест емтихандарында оқушылар есеп шығару барысында мына түрдегі қатеге жол береді. Түбірлердің айырмасы дербес жағдайда біздің мысалымыздағы сияқты квадраттық түбірлердің айырмасын тапқан уақытта түбірдің астында азайғыш пен азайтқыштың түбірлердің астында сандардың айырмасын тауып есептеуді әрі қарай жалғастырады. Біздің жағдайымызда түбір астында 19 минус түбір астында 3 тең болады. Түбір астында 19 минус 3 бұдан түбір астындағы айырманы есептеп түбір астында 16 деген көрнек алады. Содан кейін 16 4-тің квадраты екенін ескере отырып 4 деген жауап алады. Әрине, түбір астында 16 4-ке тең екендігі рас, бірақ оған дейін қате кетті. Бірінші теңдігіміз дұрыс емес. Бұл не себепті қате екендігін алдағы уақытта білетін боламыз. Сонымен бұл есептеуіміз қате, сол себепті мен бұл жазбаны қызыл сызықтармен сызып тастадым. Дұрысында аталып отырған амал түбірлерді көбейткен жағдайда дұрыс болар еді. Дәлірек айтқанда, түбір көрсеткіштері бірдей түбірлердің көбейтіндісі көбейтіндінің түбіріне тең. Яғни түбір көрсеткіштері бірдей екі түбірді көбейткенде осы көрсеткішті түбірдің астында түбір астында сандарды немесе өрнектерді көбейтуге болады. Яғни түбірлердің көбейтіндісі көбейтіндінің түбіріне тең болады. Жалпы жағдайда формула мына түрде жазылады. N дәрежелі түбір астында A менен N дәрежелі түбір астында бұның көбейтіндісін табу үшін A мен бұны көбейтіп нәтижесінен N-ші дәрежелі немесе N-ші көрсеткішті түбір алуға болады. Бұл жерде N-нің орнына бірден басқа кез келген натурал санды қоюға болады. Дербес жағдайда N-нің орнында 2 болатын болса квадрат түбір шығады. Квадрат түбірде түбір көрсеткіші болатын 2 санын жазбау келісілген. Нәтижесінде біз мысалы мына түрдегі жазбаны аламыз. Түбір астында 19, яғни квадраты түбір астында 19. Немесе мына түрдегі мысалға квадраттық түбір астындағы 16. Енді осы ережені қолдануға бір екі мысал кетірейік. Бірінші мысал, түбір астында 19, көбейту түбір астында 3. Сол жақта белгіленген атап өтілген ережені қолданып, біз мына жерде түбір астында 19 көбейтілген 3 деп аламыз. 19 пен 3-тің көбейтіндісі 27-дің нәтижесінде біз түбір астында 27 деген жауап аламыз. Сонымен берілген өрнектің мәні түбір астында 27-ге тең. Екінші мысал, түбір астында 10, көбейтілген түбір астында 20. Аталған мына ережені қолданып, біз бұл өрнекті түбір астында 10 көбейтілген 20 түрінде жазаламыз. 10 мен 20-ның көбейтіндісі 200-ге тең. 200-ден квадраттық түбір шықпайды, бірақ біз 200 санын бір көбейткішінен түбір шығатындай екі көбейткішке жіктей аламыз. 200-ді 100 көбейтілген 2 деп жазсақ, біз мына түрдегі өрнекке келеміз. 100-дің квадраттық түбірі 10-ға тең. Нәтижесінде біз 10 түбір астында 2 деген жауап аламыз. Сонымен екінші жағдайда түбір астында 10 мен түбір астында 20-ның көбейтіндісі 10 түбір астында 2-ге тең екен. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда түбірлерді азайту тақырыбына есеп шығарған уақытта оқушылардың жиі жіберетін бір қателігін атап өттік және бұл қателіктің неден туындап отырғандығын толығымен көрсеттік. Бұл түбір көрсеткіштері бірдей түбірлерді көбейту ережесінің орнына көбейтуде азайту амалын қолданудың кесірінен туындап отырған қате. Және осы түбір көрсеткіштері бірдей түбірлердің көбейтісін есептеуге екі мысал келтіріп толығымен талдадық. Егер сұрақ болса комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.